Саламатсыздар ма, құрметті Нұрқожа қожалық атты біздің YouTube каналымыздың көрермендері. Міне, бүгін 2 квадрат шылаушан кетіп жатыр. 20 коробка. Міне, мына біздің алып жатқан диқандарымыз. Осы биогумусты калифорниялық қызыл шылаушанды алып жатқандар, міне, кетіп жатыр. Ал енді мынау сырттағы біздің тағы да 100 квадрат жеріміз, міне, уклон жасалынған. Міне, бұл қысқа дайын. Енді тек үстін сабанмен жабамыз. Мұнда да, міне, сыртта да біздің шылаушандарымыз өсіп жатыр. Тек қана іште емес, қараңыздар, сыртта да шылаушандар, міне, өсіп жатыр. Және де біздің ютубер балаларымыз келіп кетіп қалды ма? Және де бізге бүгін YouTube арнасынан ютубер балаларымыз келіп, біздің осы шылаушандарымызды ютубқа түсіріп жатыр. Мынау сыртта тұрған сол ютубер балалар. Міне, біздің шылаушандар кетіп жатыр. Ал мынау келе жатқан екі жігіт Мейрам киностудиясының ютубер жігіттері, міне, осы ютубқа түсіру үшін бүгін арнайы келіп отыр. Біздің мына калифорниялық шылаушандарымызды жарнама жасау үшін және де осы бүкіл Қазақстанға біздерді жарнама істеу үшін осы ютубер Мейрам киностудиясының жігіттері келіп отыр. Мынау Мейрам ұстаз және жанындағы Дәурен ұстаз. Дәурен ұстаз, міне, осы YouTube арнасына түсіру үшін бүгін келіп отыр. Ал мынау біздің Жанар ханым, біздің 2 квадрат шылаушан алған біздің фермер кәсіпкеріміз. Бүгін бұл кісі осы жерден тағы да өзіне сабақ алу үшін тренингке келіп отыр. Міне, біздің шылаушандарымыз Сарыағаш өңіріне қарай кетіп жатыр. Кәсіптеріңізге береке берсін дейміз. Молдеке, бүгінгі мына алған шылаушандарыңыз өте көп биогумус өндіріп және көбейіп, сіздердің мына Қазақстанды биогумуспенен қамтамасыз ету үшін өз үлестеріңізді қоса беріңіздер. Кәсіптеріңізге Алла береке берсін дейміз.